Бет пішінін қалыптастыру. Қазіргі заманға әйелдерде терінің 5 маңызды проблемалары бар. Бет терісі күңгірт, құрғақ және қатқыл тері, пигмент дақтары бар салбыраған тері, әжімдер ерте түскен тері, қартайған тері. Косметологтардың байқағандары бойынша дәстүрлі косметика бұл 5 мәселені шеше алмайды. Қазіргі уақытта кәсіби, пайдалы және қауіпсіз әдістерге сәйкес тиісті өнімдер пайда болды. Олардың көмегімен осы 5 мәселелердің бәрін оңай шешуге болады. Бағытталған ультрафанофорез технологиясы. Бұл арқылы белсенді заттар белгілі бір жерге, белгілі бір тереңдікке, тіпті терінің базальды қабаты арқылы терең ұлпаларға жеткізіледі. Бұл технология барлық 5 мәселені шешуге көмектеседі. Осы әдіспен сіңімділігі 500 еседен асады. 3 секунд ішінде сіңіп теріге енеді. Эра Ботаника маркасының құрамында гиалурон қышқылы бар ылғалдандыратын лосьонның негізгі компоненттері мен әрекеті 4D гиалурон қышқылы қазіргі уақытта әлемдегі ең жақсы деп танылған. Оның ұзын молекулалары эпидермистің қалпына келуін ынталандырады. Орташа ұзындықтағы молекулалар дерма қабатында әрекет етеді. Ең кішкентай молекулалар жасуша деңгейінде жұмыс істейді. Қартаюға қарсы және әжімдер тегістейтін әсерге ие. Әр түрлі ұзындықтағы гиалурон қышқылы молекулаларының кешенді әсері теріні ылғалдандырады және серпімді етеді. Эра Ботаника маркасының тері күтіміне және нәрлендіруіне арналған тірі ашытқылардан жасалынған эссенциясының негізгі компоненттері мен әрекеті. Тері жасушаларының зақымданған ДНК дәл және бағытты түрде қалпына келтіреді. Құрамында жоғары тиімді қоректігі заттары бар. Терідегі коллагенді қалпына келтіріп, тері талшықтарының икемділігін қалпына келтіріп, жасушалардың токсиндерді жою қабілетін жақсартып, жасушалардың тіршілік тонусын жақсартады. Эра Ботаника маркасының Джитсой көп әсерлі тері күтіміне арналған гелінің негізгі компоненттері мен әрекеті. Бет терісін токсиндерден тазартады, теріні ылғалдандырып, теріде ылғал сақтайды, терінің серпімділігі мен реңін жақсартады, қалпына келтіреді және жарқыратады. Теріні жасушалық деңгейде қалпына келтіріп, оны тегіс және серпімді етеді. Бірінші қадам. Жылы сумен бетті жуып, бетіңізді тазарту үшін Эра Ботаника маркасының тазартқыш сүтін қолданыңыз. Екінші қадам. Эра Ботаника маркасының нәрлендіретін бет тонигін қағып соғып қоятын қимылымен бетке жағыңыз. Тазартудың екінші кезеңін өткізіңіз. Үшінші қадам. Эра Ботаника маркасының құрамында гиалурон қышқылы бар ылғалдандыратын лосьонның бір тамшысын бетіңізге бір қалыпты етіп жағыңыз. Төртінші қадам. Эра Ботаника маркасының тері күтіміне және нәрлендіруіне арналған тірі ашытқылардан жасалынған эссенциясының 2 тамшысын бетіңізге бір қалыпты етіп жағыңыз. Бесінші қадам. Эра Ботаника маркасының Джитсой көп әсерлі тері күтіміне арналған гелін қажетті мөлшерде алып, аздап су қосып, желе тәрізді күйге жеткізіп, бет пішінін қалыптастырыңыз. Бет пішінін қалыптастыру процедурасын жүргізу тәртібі. Бетке Эра Ботаника маркасының Джитсой көп әсерлі тері күтіміне арналған гелін
бір келкі етіп жағыңыз. Чаншэнже ультрафанофорез құрылғысын қосыңыз. Бет түймесін басыңыз. Төменгі жақтан мойын арқылы иыққа лимфа ағымымен 5-8 рет жасаңыз. Массажды келесі тәртіппен жасау қажет. Иектен бастап құлақтың ұшына дейін 5 қимыл, ауыздың бұрышынан құлақтың ортасына дейін 5 қимыл, мұрын қанаттарынан құлақтың жоғарғы бөлігіне дейін 5 қозғалыс, көздің ішкі бұрышынан самайға дейін 5 қимыл, таян нүктесі, самайдан маңдайға дейін, содан кейін бетті тарту қимылдарын жасаңыз. Иектен шаштың өсу жолына дейін 5 қозғалыс, сол және оң жаққа массаж бірдей тәртіптегі массаж жасалады. Теріні тартып болған соң ылғалдандыру үшін бет маскасын жасаңыз. Уақыты 10-15 минут. Қайтадан бетіңізді жылы сумен жуыңыз. Сосын тоникпен сүртіп, ылғалдандыратын сүтше және қорғайтын сүтшені қолданыңыз. Процедураларды жүргізуге тыйым салынған адамдар тобы. Егер тері аллергиялық реакциялары, гормондық терапия салдарынан болған дерматит, безеулер болса, процедураны жасауға болмайды. Косметикалық инъекциядан кейін 3 ай ішінде, бетті жіптермен тартқаннан кейін 6 ай ішінде, гиалурон қышқылының инъекциясын енгізгеннен кейін 1 ай ішінде процедураны жасауға болмайды.